күшігім бар мойнап, еркелейді ойнап. Көжегім менің үрпегім, өзі қорқақ үркегім. Әр үйден табылар мысық сүйкімді жануар. Мяу, бізді жақсы көреді, қамқор боп сүт береді. Мяу. Жібек, менің ауылда ақтөс деген күшігім бар. Мяу, күшік дейсің бе? Иә, күшігім өте сүйкімді. Қашан көрсең, жүгіріп ойнап жүреді. Қандай күшті? Иә. Ол теңгіл сияқты, ойын баз екен қой. Мяу, күшіктермен дос болғым келмейді. Ал мен керісінше күшіктерді жақсы көрем. Сонда бізді жақсы көрмейсің бе? Мен саған өкпеледім. Теңбіл, мен бәріңді жақсы көрем. Жігер, сен ауылға барғанша күшігін танымай қалатын шығар, я? Жоқ, керісінше мені сағынады. Алдымнан деп жүгіріп шығып еркелейді. Иә, жануарлар өздерін жақсы көретін адамды сезеді. Балапандарды жақсы көрем. Иә, олар сондай нәзік әрі сүйкімді. Мяу, бірақ балапандар шиқылдап мазаңды алады ғой, Жібек. Жібек, сен жануарлардың тілін түсінесің бе? Әрине түсінем. Егер жануарларды кішкентай кезінен бақсаң, оған не керек екенін бірден түсінесің. Дұрыс айтасың, Жібек. Мысалы, мен күшігіме не керек екенін бірден білем. Қызық екен. Қазір мен не істегім келіп тұр, білесің бе? Сенің ұйықтағың кеп тұрған шығар. Жоқ, таппадың. Онда ойнағың келіп тұр ғой, иә? О, дәл таптың. Марғауым менің. Мяу. Онда бәріміз бірге ойнайық. Табылған ақыл.